Омар, сен қарға шомылдырайын ба? Жат, жат, жат. Қарға құлатайын ба? Достар, Али мен әкем Омар үшеуі кетті. Алмадым ғой. Ой, ой. Беріп тұр, ана төбеден жіберіп жатыр, беріп тұр. Жаман құлай екенсің ғой. Әке, абайлап жүрін, аяқта привет. Келе жатыр. Міне, Али. Және, кетті. Айтсай, айт, айт, давай, айтшы. Не айтасың, Омар? Не айтасың, айт. Али, Дания кетіп Али мен Және кетіп қалды. Достар, біз атты жалға алғанбыз. Артына осыны баллончикті байлап алып. Али екеуміз отырайын деп тұрмыз. Мен үйреніп қалғам. Али, ұнады ма саған? Али үйреніп қапты, түспей жатыр. Қазір мен отырып алайын. Ал, достар, біз кеттік. Мә, саған рахат. На, достар, күшті. Мына жақтың бәрі адамдар. Мына жақтың бәрі адамдар. Сырғанап. Ойбай, ойбай, жай сүйре. Мама, мен қорқамын. Жай сүйре. Ойбай. Мынау қорқынышты екен, баллон деген қатты сырғанайды. Рахат, най, бірақ рахат. Ал, Ана шыбықтап өсейік. Әли қайтқанша сырғанайтын сияқты, тоқтамай. Отыр. Достар, мен атқа отырып сырғанауға боламын. Мен қорқып жатырмын. Ал Али асқар уже үйреніп қалып. Кетті, иә. Жүр, Әли, иә. Міне. Дрифт жасап жүр ғой. Дрифт жасап жүр, иә. Хадисон, Хадисон, отыр шанада. Омар жүр. Кел, сүйрейін ба? Мына жақ күшті. Достар, тау енді, мына жақтың бәрі тау. Мен отырсам сыймаймын, иә? А? Қатты жүріп кетуі мүмкін. Қатты жүрмейді ма? Аға, аға, алып келеді. Әли, қатты жүрсе құлай саласың, ештеңе болмайды. Қана мен сүйрейін ба? Мынамен? Маған отса? Сүйреу керек та бұны. Өлтіресіңдер ғой бұны. Отыр. Алма деп отыр бәрін. Хади, қара. Хадикон. Әпшеге қара. Алма жейсің ба? Алма? Ойбай, ух, дейді, қол жаурады ма деймін. Түсесің ба? Болды, иә? Сүйік, уақыт болды. Кейін соңында фотоға түсемін. Және ұнап жатыр ма? Ат күшті ма? Және ана жерде кетіп бара жатыр мына атта. Адамдар әлі келіп жатыр, келіп жатыр. Уже күн батып жатыр, кеш болды. Біздің жүргенімізге бір жарым сағат болды. Бірақ шаршап қалдық. Баламен жүру оңай емес екен. Шын шаршадық, достар. Бірақ қайтқымыз жоқ. Түнге дейін жүретін сияқтымыз. Адамдар, адам көп. Және келе жатыр, достар. Міне, атқа отырып алған. Ол да аттан түспеймін дейді. Ат ұнап жатыр оған. Погода жып жылы, күшті болып тұр. Достар, қараңдар, Және. Және. Және, привет дейді. Достар, қарындары ашты, балдар, тамақтандыруға міндік. Омар чикен жеп жатыр. Привет, Хадиса шешін тастаған. Хадия. Сәлем, жаурап қалды. Әли арқасында багажда отыр. Әли, шешіндің ба? Куртканы шешіп отыр. Қарындары ашты бәрін. Чикен жеп алайық, иә? Иә. Сәлем, Омар, және көрмей қалдым. Қар атысып ойнайтын болды енді. Қар бірікпейді екен, иә? Атысып ойнайын десе бірікпей жатыр қар. Беттеріңе атпаңдар, беттеріңе атпаңдар. Омар, сен қарға шомылдырайын ба? Жат, жат, жат. Қарға құлатайын ба? Ә, деп қояды. Қарға деген қарық болдық қой, иә? Кеш болды, достар. Қараңдар, күн батып кетті уже. Әсте міне, қараңғы болайын деп тұр. Сырғанап, сырғанап тойды, енді қарға жатып ойнап жатыр. Қар деген қалың. Күшті болып жатыр ма, Омар? Хадисен, мен де жатам қарға дейді, мен де жатам дейді. Хадисен, привет! Мұрны қызарып кеткен Хадисеннің. Сәнім, кімне, Хадисен? Суық па? Суық. Уже күн салқындап қалды, иә, кәдімгідей аяз басталып жатыр, достар. Біз енді үйге қайту керекпіз, бірақ адамдар әлі жүр, иә. Мына жақта тау деген күшті болып тұр. Күшті екен, иә, жаным, иә? Ұнады ма? Маған ұнады. Достар, біз үйге қайтып бара жатырмыз, Иә, өйткені қазір суық болып кетті. Уже кеш болған. болды, иә, аяз түсіп жатыр, иә. Біздің влогымыз осымен бітті, достар. Төңкеріске келдік біз. Бұл Ленгірде, Төле би ауданында Төңкеріс деген ауыл. Міне, адамдар киікпен келеді екен. Біз қайтып жатырмыз. Мін, Жәния, давай. Жәния артына отырамын дейді. Жәния, оны шетке қоя сал, бір шетке. Омар уже артында. Омар, неғып көршінің бәрін ақтап тастадың, ақымақ? Иә. Достар, біз қайтып бара жатырмыз, уже кеш болды. Адам деген көп. Қайттық, иә. Хадия уже шешініп алған машинаға. Али, пока де. Всем пока. Ой, сау болыңыздар. Жәния. Жәния мен Омар арқасында. Иә, Хадия, сау болыңдар дейді.